Ғылымды дамыту қашанда маңызды міндет. Осыған орай сенаторлар ғалымдардың мәртебесін көтеруді және ғылымға бөлінген қаржыны тиімді пайдалануды көздейтін заңды мақұлдады. Тасқыннан төнген қауіп әлі сейілген жоқ. Елімізде табиғи апаттың салдарын жою жұмыстары жалғасып жатыр. Ортақ іске сенат депутаттары да белсенді үлес қосуда. Тілсіз жаудан зардап шеккен тұрғындардың шығынын өтеу талаптарын қайта қарау қажет. Кей азаматтар су басқан үйлердегі мүлікке қатысты залалдың мөлшерін дәлелдей алмай отыр. Сенаторлар бұл мәселеге алаңдаушылық білдірді. Армысыздар, ардақты әлеумет, эфирде Сенат сөзі бағдарламасы. Бүгін осы және өзге де тақырыптарды тұздық етеміз. Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен палата отырысы өтті. Онда депутаттар ғылым және білім беру мәселелері туралы заңды және күн тәртібіне шығарылған басқа да мәселелерді қарады. Тасқыннан зардап шеккендерге көмек көрсету, су басқан өңірлердегі оқушылардың ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындығына, балалар арасында мүгедектіктің артуына және өзге де проблемаларға қатысты депутаттық сауалдарын жолдады. Палата отырысында ғылым және білім беру мәселелері жөнінде заң қаралып мақұлданды. Жаңа нормалар ғалымдардың әлеуметтік кепілдіктерін жақсартуға және ғылымда қаржы ресурстарын пайдалануды оңтайландыруға бағытталған. Осыған байланысты бірқатар нақты тетіктер қарастырылып отыр. Палата төрағасының айтуынша, құжат мемлекет басшысының тапсырмаларымен ғылым және технологиялар жөніндегі ұлттық кеңестің отырысында белгіленген міндеттерді іске асыру үшін әзірленген. Заңға парламент депутаттары бастамашы болғанын атап өткен жөн. Жаңа нормалар ғалымның мәртебесін көтеруге, ғылыми қызметкерлерді ынталандыруға және талантты жастарды ғылыми қызметке тартуға бағытталып отыр. Атап айтқанда, заң ғылыми педагогикалық және ғылыми зерттеу жұмыстарымен айналысатын мұғалімдердің негізгі жалақысына қосымша ақы белгілеуді көздейді. Сондай-ақ жетекші ғалымдарға ғылыми жұмыстарды аяқтау үшін ақылы шығармашылық демалыс алу құқығы қарастырылды. Сонымен қатар, мерзімді әскери қызметті өткерген азаматтарға жоғары оқу орындарына түсу кезінде жеңілдіктер беріледі. Мақұлданған заң еліміздегі ғылымның одан әрі дамуына оң үлесін қосады деп сенеміз. Сонымен қатар палата отырысында халықтың көші-қон және қылмыстық атқару жүйесі салаларындағы заңнаманы жетілдіру мәселелері бойынша заң екінші оқылымда қаралды. Депутаттар бастамашы болған бұл құжат халықтың көші-қон және қылмыстық атқару жүйесі саласындағы заңнаманы жетілдіруді көздейді. Талқылау кезінде сенаторлар заңды концептуалды тұрғыда қолдап, оған бірқатар түзету енгізді. Осыған байланысты сенат депутаттары енгізілген түзетулермен заңды мәжіліске қайтару туралы шешім қабылдады. Одан бөлек сенат отырысында Қазақстан үкіметі мен Түркия үкіметі арасындағы жүк тасымалдары туралы заң қаралып мақұлданды. Қазір елде су басқан өңірлерде апаттың салдарын жою жұмыстарына бүкіл ел болып жұмылып жатыр. Қиын жағдайға тап болған облыстарға өзге аймақтардан гуманитарлық көмек тиелген жүк көліктері мен арнайы техникалар жеткізілуде. Елдің елдігі мен бірлігін көрсететін бұл істен сенаторларда қалыс қалып жатқан жоқ. Палата депутаттары өңірлерге барып, тасқынды еңсеруге атсалысуда. Сенатор Геннадий Шиповских солтүстік Қазақстан облысындағы гуманитарлық көмек қабылдау пункттері мен эвакуация орталықтарына барды. Депутат тасқын судан зардап шеккен облыс тұрғындарымен кездесу барысында шығынды өтеу тәртібі мен мемлекеттік қолдау көрсету туралы сұрақтарға жауап берді. Сондай-ақ ол зардап шеккендерге көмек пен қолдау көрсеткен еріктілерге алғыс білдіріп, төтенше жағдайда тиімді әрекет ету үшін барлық тараптың күш-жігерін біріктіру маңызды екенін айтты. Сенат депутаты Ләззат Рысбекова Батыс Қазақстан облысына барып, Орал қаласының жағалау аудандарында қорғаныс бөгеттерін салу барысымен танысты. Бұл аумақта бөгет салу жұмыстары белсенді жүргізіліп жатыр. Сенатор тасқыннан зардап шеккен азаматтармен кездесіп, оларға бір жолғы материалдық көмек алу мен тұрғын үйлерді қалпына келтіруге қатысты рәсімдер туралы айтып берді. Сағындық Лұқпанов Атырау облысында жергілікті атқарушы органдармен тасқын суды еңсеру және Соколок арнасымен қатар жаңадан екінші су өткізу арнасын салу мәселелерін талқылады.
жаңа 24 шақырымдық желі суды қаладан алыстатуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар сенаторлар Қарағанды, Ақмола облысындағы және Астана маңындағы ахуалмен танысып, тасқынның алдын алу жұмыстарын пысықтады. Сондай-ақ Сенат жанындағы жас сарапшылар клубының мүшелері мен талдау мектебінің түлектері де тасқын судан зардап шеккендерге қолдау көрсетті. Жас сарапшылар Солтүстік Қазақстан облысына арнайы барып, таза ауыз су, жылы көрпелер, тазалық заттары сияқты гуманитарлық көмектерін жеткізді. Тасқын судан зардап шеккен өңірлерде келген залалды өтеуге бір жолғы көмек төлеу үшін құжаттар қабылданып жатыр. Алайда үйлері су астында қалған көптеген тұрғын мемлекет тарапынан көрсетілетін материалдық қолдауды ала алмай қалуымыз мүмкін деп алаңдап отыр. Сенатор Әсем Рахметова өзінің депутаттық сауалында зардап шеккендердің проблемаларын көтерді. Сенатор Солтүстік Қазақстан облысына барып, эвакуацияланған тұрғындармен кездескен болатын. Депутаттың айтуынша, зардап шеккен азаматтардың кейбірі қираған немесе су басқан үйлердегі мүлікке қатысты залалдың мөлшерін дәлелдеуде қиындыққа тап болып отыр. Өз мүлкін ресми тіркеп үлгермегендерді және саяжайларда үй салғандарды да осы мәселе алаңдатады. Су басқан елді мекендердегі үйлерді жалға тұрып жатқандар мемлекеттен берілетін бір жолғы өтемақыға қол жеткізе алмайды. Тағы бір мәселе, есеп шоттары бұғатталған тұрғындарға берілетін бір жолғы өтемақы банктер тарапынан кредиттік қарызды жабуға ұсталып қалуда. Үйлері суда тұрған, өздері эвакуациялық пункттерде бастау қалаған тұрғындар осы мәселелердің оң шешімін күтуде. Осыған байланысты сенатор залалды өтеу қағидаларына өзгерістер енгізуді. Атап айтқанда, су тасқыны кезінде толық қирау не жоғалту себебінен бағалау жүргізу мүмкін емес тұрғын үй үшін залалды өтеу тетігін әзірлеуді ұсынды. Сондай-ақ ол тұрғын емес құрылыстар мен мүлікке келген, оның ішінде су тасқыны кезеңінде жоғалған залалды өтеуді де назардан тыс қалдырмау керектігін айтты. Саяжайларда тіркелген және тұратын азаматтарға келтірілген залалды өтеу тетігін көздеуді. Зардап шеккендерге келтірілген залалды өтеуге құжаттарды тапсыру мерзімін күнтізбелік 30 күннен 60 күнге дейін қарастыруды. Одан бөлек су тасқынынан зардап шеккен жеке және мемлекеттік тұрғын үй қорынан жалға берілетін үйлерде тұратын азаматтарға бір жолғы өтемақы материалдық шығын өтеу тәртібін айқындауды. Зардап шеккен азаматтар үшін тұрғын үй сатып алу немесе салу су басуға бейім аймақтардан тыс жерлерде жүзеге асыруда. Төтенше жағдай кезінде шоттары бұғатталған зардап шеккендер үшін арнайы шоттар ашу мүмкіндігін қарастыруды ұсынамыз. Енді бірер айдан кейін елімізде мектеп түлектері ұлттық бірыңғай тестілеу сынақтарын тапсыратыны белгілі. Алайда тасқын судан зардап шеккен өңірлерде қалыптасқан жағдайға байланысты оқушылар аталған сынаққа сапалы дайындала алмайтыны анық. Осы мәселеге назар аударған сенатор Ғалиасқар Сарбаев депутаттық сауал жолдады. Сенаторлардың айтуынша, тасқын су салдарынан еліміздегі көптеген мектептер оқушыларды қашықтан оқытуға көшкен. Мемлекеттік білім беру гранттары бойынша конкурсқа қатысуға арналған ОБТ-ға дайындықты төтенше жағдай өзгертіп жіберді. Соның салдарынан оқушылардың алдағы тестіге сапалы дайындалуға мүмкіндігі де жағдайы да жоқ. Балаларды ОБТ-ға дайындау саласындағы реттеуді мемлекеттік органдардың бірде-біреуі жүзеге асырмайды. Өйткені бұл функциялар оқу ағарту министрлігінде де, ғылыми және жоғары білім министрлігінде де көзделмеген. Бұл ведомстволар үшін талапкерлер оқушылар емес, екіншісі үшін әлі студенттер емес. Осыған байланысты біз зардап шеккен аймақтардағы оқу бітіретін түлектердің тағдырына алаңдаймыз. Апатты табиғи жағдайға байланысты бұл балалардың ұлттық бірыңғай тестілеуде төмен нәтиже алып, мемлекеттік білім беру гранттарына қол жеткізе алмай қалуы сөзсіз. Осыған байланысты депутат талапкерлерді даярлау мәселесін шешу шаралары туралы айтты. Әсіресе түлектердің құжаттарын тезірек қалпына келтіруге, жәрдем көрсетуге қатысты тиісті министрліктерге ұсыныс жасалды. Тестілеудің екінші сессиясының басында ОБТ өткізу пункттерінің қызметін қалпына келтіру қажеттігі де атап өтілді. Оқу ағарту, сондай-ақ ғылым және жоғары білім министрліктеріне түлектерді ОБТ-ға даярлауға және олардың жоғары оқу орнына түсуіне жәрдемдесу маңызды екені де сөз болды. Сенаторлардың қызметі туралы басқа да жаңалықтарды палатаның Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Telegram секілді әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларынан таба аласыздар. Ал осымен Сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны аяқталды. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.